бисмилля деп. Ортасында алманың вареньесі бар. Осындай ватрушки жасаймыз. Керемет болып шығады. Ал кеттік. Жылы сүтке аштықы, қант, және бір жұмыртқа. Кейін ертілген сары май қосамыз. Араластырамыз. Одан кейін ұнымызды аздап қоса бастаймыз. Алдымен 1 стақан. Одан кейін осы кезде аздап тұз қосып жіберіңіздер. Кейін қалған ұнымызды қосып, жұмсақ қылып қамыр илейміз. Одан кейін оны бетін орамалмен жауып, жылы жерге қойып қоямыз көтерілгенше. Міне көтерілген соң қамырымызды бірдей етіп 12 бөлікке бөлеміз. Мен алдымен 2-ге бөлдім, одан кейін 6-ға бөлем әрқайсысын. Одан кейін әр бөлігімізді домалақ формаға келтіреміз. Одан кейін оны табамызға пергамент қағазын жайып, оны сұйық маймен майлап, соған жаңағы тоқаштарымызды орналастырамыз. Енді мынандай кішкентай стақан керек болады. Сонымен ортасын басып шығамыз. Қазір жаңағы салмамызды салу үшін ол. Салмаға мен алманың вареньесін алдым, яғни сұйық емес, қою алмасын кішкентай етіп тұрып қойдым. Соны саламыз ортасына. Қалауыңыз бойынша көбірек салам десеңіз, көбірек салыңыз. Мен көп болғанын ұнамайды, осындай аз болғанын ұнайды маған. Одан кейін бетіне крошка жасау үшін аздап сары майға ұн және қант салып араластырамыз. Осылай вилкамен. Болды. Бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, соның үстіне крошкамызды сеуіп шығамыз. Яғни жаңағы булочкаларымыз осылай кішкене тұрады. Біз крошканы жасағанша 5-10 минуттай тұрып көтеріледі. Сосын бетіне крошкасын сеуіп, духовкада 190 градуста 20 минут пісіріп аламыз. Ас болсын. Менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар.